біздің әйелдер, қыз келіншектер жұмыс таңдамайды, әр салада жұмыс істейді. Иә, дұрыс айтасың, тек қана ас үйдің айналасында ғана жұмыс етпей, түрлі саланда меңгеріп жүрген нәзік жандарымыз жеткілікті. Мәселен, енді құрылыс еңбек күшін қажет ететін сала екенін бәріміз білеміз. Қара жұмыс көбіне қарулы ер азаматтарға тән екенін де айтып жүреміз. Дегенмен осы салада жылдар бойы жұмыс жасап, табанды еңбегімен ерекшеленіп жүрген нәзік жандар да жеткілікті. Иә, кірпіш қойып тас қаламаса да, құрылыста краншының рөлі өте зор, жұмысы өте жауапты. Осы бір күрделі кәсіпті меңгерген келесі қонағымыз 12 жылдан бері мұнараның басында тұрақты қызмет етеді. Ендеше Оян студиясында ерекше қонақ, кранның тілін меңгерген Раушан Ботабаева. Қарсы алайық. Раушан ханым, қош келдіңіз. Алдымен төретіңіз, төрге сізді шақырайық. Қалыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Жаңа енді тілімізге тиек етіп айтып тұрмыз ғой, Раушан ханым. Қыздар қазір керемет, иә, енді жаңа айтып отырмын, қыздар басшылықта, қыздар ас үйде, қыздарымыз құрылыста, қыздарымыз заң саласында, қыздарымыз құзырлы органдарда барлық саланы қамтып жатырмыз. Ол расымен де жанды қуантады. Енді осы орайда өзіңізге жаңа таныстырып өттік. Мұнаралы кранда 12 жылдан бері қызмет етеді деп біз. Жаңа енді сұхбат барысында біз сізді енді дайындаламыз ғой, бір сіздің сұхбатыңызды көріп қалдық. Менің ағам бұл салаға мені алып келді деп айтыпсыз, иә? Енді ол қандай ағаңыз, қалай бұл салаға келдіңіз? Оның барлығын қымбатты көрермен диванымызға жайғасып, егжей-тегжейлі әңгімелесейік. Жоғарылатыңыз, төрге өтіңіз. Сара диванымызға жайғасайық. Енді маған да қызық болып тұр, арай. Қалай нәзік жанды арулар осындай қызығы мен шыжығы қатар шабатын салада еңбек етіп жүреді. Ал сөз кезегі өзіңізге, Раушан ханым, айтып өтсеңіз, қалай келдіңіз, ағаңыз қалай алып келді? Құрметті қазақ елі, барлықтарыңызға сәлем бердім. Жалпы бұл салаға келуіме ағам себепші. Бірінші ала ғой, екінші ағам себепші. Мен өзім Астанаға 2008-де келдім. 2008-де келіп, түрлі түсті жұмыстар жасадым. Мен 18 жастан бастап істемеген жұмысым жоқ енді. Бүкіл супермаркеттің полын жусам, шуын десем де болады. Сол ағамен түрлі түсті жұмыс істеп жүрген кейін енді қыз баласысың ғой, сен кішкене жылы жерде жалақсы жоғары, жақсы бір тиянақты жұмыс істейші деді. Енді диплом бойынша енді істемейтін болдым деп осылай осы құрылысқа алып келді. Өзі монолитчик болып істейтін құрылыста, и сол жерде бір кісі үйретеді и ары қарай сені оқытады, солай тәжірибе көрсетеді. Сонымен сол салаға алып келді. Жалпы өзім кран дегенді мүлдем өмірімде көрмегенмін ғой. Сол кезде 22 жасымда бірінші рет көріп тұрмын. Қалай қорықпай келдіңіз шын? Негізі өзім кішкене андай сондай нені жақсы көремін да, андай жаңа нәрселерді, жаңа заттарды жақсы көремін. И жалпы биіктіктен анау қаланың сыртынан, үлкен қаладан, биік ғимараттардан, қаланың төбесінен қарап, иә, вообще қатты ұнайды да маған. И өзім ойламадым, что сондай салада жұмыс бұйырады маған деп. Жалпы биіктіктен қорықпайтын болып тұрсыз ғой? Жоқ, жалпы мен өзі сондай нелерді жақсы көремін. Экстремалды адаммын да. Биіктіктен қаланың көрінісін көріп тамашалап отырған, иә, жаңа. Иә, өте керемет енді. Бүкіл қала, бүкіл адамдар астында жүреді. И оның бәрін жоғарыдан қарап бәріне. Кім жер, кім қайда бара жатыр деп. Ну, бәрін біліп тұрасың ғой примерно. Қандай биіктікте жұмыс жасайсыз шамамен? Мен жалпы қазір биіктік 12 этажный домдар салам. 45-57 метр сондай биіктіктер. Жалпы ең бірінші осы салаға келгенде тәжірибе көрсетеді ғой, практикадан өтесің. Сол кезде қайбыл дом бар ғой, 44 этаж. Сонда неден бастадым? Солан бастадыңыз? Паркингтен бастадым бірінші. И мен сол үшінші күн маған айтады, кішкене жұмыс жасап көресің ба? Самостоятельно дейді да, только команда бойынша істе дейді да. И команда бойынша бір үш куб бетон алып мәз болғанмын. Мә, адам қолынан келмейтін зат жоқ екен ғой деп. Адам қаласа бәрі болады да, қолынан келеді жалпы. Қалауын қаласа қар да жанады деп халық арасында кетеді. Қара енді осы жерде мен тағы да бір айтқым келіп отыр. Асын сызып тұрып 22 жасында дәл осы құрылыстағы краншы саласына келген Раушан бүгін біздің студиямызда қонақта. Раушан ханым, енді жаңа тілге тиек етіп айтып өттіңіз, жылы жер, жалақысы жоғары деп. Енді осы төңірегінде айтып өтсеңіз, енді ол кранды қалай елестетеміз? Жаңа 45-57 метр биіктікте қызмет етесіз, оған қалай өрмелеп шығасыз, қалай түсесіз? Енді оңай емес шығар оның барлығы? Енді оңай емес, оңай жерде нан жоқ қой. Жалпы таңда мысалы 7:30-да келеміз біздер жұмысқа. Сосын техникалық безопасностьпен таныстырады бізді, бұйырт. Сонымен ары қарай біз бағанағы журналдарға қол қоямыз, рұқсаттар, рұқсат беріп қол қояды, допускаю деп.
жиберем жумуска. Сосын медтен өтөмүз, медосмотрдан полный өтөмүз. Ишпеди там давлениясы. Каждый таң. Сосын температура, ауыр жаткан жоксуңбу, жумуска сенин қабілетің бар ма, жарамдысың ба деген сияқты. Аргай солар тоже қол қойып рұқсатын береді. И келіп кран астын келіп полный тексереміз, енді кран жумуска жарамды ма. Енді өзіңіз көресіздер ғой, басқарамыз. Жоқ, өзіміз көреміз. Егер күшіміз, енді әйел затымыз ғой, күшіміз келмей жатса, біз слесар деген слесар кісілер бар, олар көмекші. Кранның бұзылған кезде жөндеп көмектесіп отырады. Мысалы, қазір күн суықта қатады деген сияқты, сон тормоз нелерін бәрін қарастырып, сол шаман келмей жатса, слесарға звондаймыз, и ол кісі келіп тексеріп береді. Болмаса электрик. Жаңағыдай арнайы медициналық тексерісте өтесіз, қан қысымыңыздың барлығын егжей-тегжей тексеріп, болмаса рұқсаттама беріледі. Жақсы. Кранның қасына келдіңіз, қалай жоғары өрмелейсіз? Сол маған қызық болып тұр. Баспалдақ секілді жоғары шығасыз, сатты секілді? Иә, баспалдақ бойынша жоғарыға көтеріліміз прямо. 12 этаж. Демалып тағы көтерілетін шығарсыз или бірдей емес шығасыз ба? Жоқ, демалып бұрын енді жас кезінде анау неміз ғой, қызық қой жұмыс. Прямо анау жылдам прям рекорд болды, что 3 минутта көтерілдім да. 3 минутта түстім. Өзіме өзім рекорд жасап мәзбін. Енді қазір ондай емес, енді қазір уже үйреніп қалған постоянно асықпай. Демалып айналаны тамашалап, бүгін қандай жұмыс болады, бүгін примерно не жұмыс жасаймын деп қарап, солай асықпай көтерілемін. Сол баспалдақпен шыққан кезде бір жаңағы қауіпсіздік техникасы деген сияқты арқаңызда бір арқандар тұра ма, қалай жасалады? Негізінде ол болу керек енді жалпы. Бірақ менде жоқ дейсіз. Қорқпайсыз. Мен мойындайсың енді, видеоларымда да бар енді, тиктокта нем ғой, енді кішкене хоббиім бар, сонда түсіріп жатамын. Сондықтан енді бәрін тағам деп айтпаймын енді, барынша. Енді Раушан ханымды бір сөзбен сипаттауға болатын сияқтары, иә, Спайдермен деген өрнекші адамды киносын білеміз ғой, иә, сол секілді Спайдер Вумен болып тұр ғой, өрнекші қыз. Енді түсу қиын ба әлде міну қиын ба? Қайсы қиын? Міну қиын. Міну қиын, шығу қиын. Шашаңқырайсың. Қолдың күшін талап етеді, аяқтың күшін талап етеді ғой. Иә, мысалы сулы кезде, жаңбыр кезде кішкене таяғы, аяғын таяғы. Иә, қысты қарда таяйды деген сияқты. Сондықтан асықпай мінген. Мезгілді айтып өттік қой, осы жылдың 4 мезгілінің қай мезгілінде жұмыс істеу қиын? Жаңбыр, қыс, жаз, күз? Жалпы қыста. Қыста. Суық, тайғақ болады. Аязды күндерде енді кішкене кранды да қозғау қиын болады деген сияқты. Бірақ жаңағы кранның басында отқан сіздің кабинаңыздың іші жылы шығар, бірақ арнайы жылы болады. Жылытқышы бар шығар ішінде? Бар, жылытқыштар бар. Бірақ енді ескі крандар болғаннан кейін кішкене салқындау болады. Бірақ қалың киім болса ештеңе. Иә, қалың. Ең бастысы көтеріңкі көңіл күй болса болғаны ғой. Кранның басында отырып хабар арнасын қосу дегенді ұмытпаңыз. Болды. Кранның басында отырып хабар арнасында Оян бағдарламасын көрсеңіз көңіл күйіңіз көтеріліп тоңбай жүресіз. Хош, енді түсіндік, таңертең 7:30-да келесіз, 8-ге дейін тексерістен өтесіз. Одан кейін енді арай жаңа маған құлағыма сыбырлап жатыр, менде бір сұрағым, қызықты сұрағым бар деп. Аха, иә, 12 қаншасы жұмыс сағаты сіз? 7-де басталса жұмыс. 8-ден 8-ге дейін жұмыс жасаймын, мысалға. Оның 1 сағат обед, сонымен 11 сағат. Енді бүкіл сол уақыт бойы жаңағы кабинадан шықпайсыз ба? Жоқ, әбет уақытында түсеміз. Сосын жұмыс қатты қайнамай жатса, ну қайнап жатпайды ғой, иногда бывает, что слабо жүреді ғой жай баппен. Сол кезде сағат 5-терде, 4-терде түсуге болады. Мынау 5-тің шайы деген бар ғой қазақта. Сол сияқты бізде де 5-тің шайы бар. Ондай да бар ғой сіздерде. Бізде де бар, полдник деп. Хош, енді тағы бір менде бір қызықты сұрақ қарай туындап тұр енді. Енді адам болғаннан кейін енді жасырын түгі жоқ, бір қажеттіліктер туындап қалады ғой, төмен түсу керек болады. Сол кезде енді қаншалықты жиі түсіп тұрасыздар, қалай түсесіздер, басқа бір құрылыста жүрген адамдарға зияныңыз тиіп кетпей ме деген секілді. Жалпы негізінде енді өзі осы маманда жүрген кісілердің бәрі тамақты абайлап жейді ғой, енді өзінің несіне қарап ше, шамасына қарап айтты. Мысалы тойда отырса да ойлана, нан жеуге бола ма, ертең мен жұмыста қиналып қалмаймын ба деп ше. Өйткені енді жұмыс все равно жауапкершілікті требует, сондықтан ол жерден ана енді иногда бывает, что ойламаған жерден ішің ауырады. И ол кезде рациямен мысалы звеновой бригадир болады, ол кісілерге ескертесің. Иә, хабарлайсың. Шолтыр деп түсім керек. Иә, 1/2 сағат уақыт беріңіздер дейсіз. Ол кісілер жарайды, жақсы дейді, сонымен түсе қоясың. Әрбір кран астында өзінің пластикалық нелері бар, уборныйлар. Сода вот. Енді оны аса түсінікті. Түсінікті маған. Түсінікті болды. Енді мынандай сұрақ болып тұр. Енді жалпы бұл мамандық жаңа айттық. Көбінесе ер адамдарға деп айтып жатады ғой, бізде бөлінеді ғой енді, әйел адамның мамандығы, ер адамның мамандығы деген сияқты. Жақындарыңыз, отбасыңыз бір қандай көзқараста жалпы жұмысыңызға?
Жалпы бул салага агам алып келгенден кийин, өзү колдоп акеп осы жерде жылы жаксы зарплата, жаксы жалакы табасын деген соң, үйдөгүлөр да жаксы деди. Энди абайласын, байкасын деп. Кийин энди иштеп жаткан кийин байкадык, что оңой жумуш эмес экен. И коркат, тилөөм тилейт. И мен мактанат алар, наоборот. Что энди мен өзүм көл жыгана адамдадым. И ол салада 3 ай жумуш жасадым. И онун жалаксы аз болду да. Энди мунун да үлкен негизи агробизнес, бухгалтер, аудит. Сол колледжде тамамдагам, и ода бухгалтер помощница болуп шага иштедим. И ода 21 000 зарплата менен энди Астана классында выживать дей тамайсың го. Астана энди тек мыктылардын классы го негизи бул жер. Энди сиз сол мыктынын бирисиз, Раушан ханым, оган эч бир шүбө жок. Энди келесе сабалым энди билимче сиз анасыз, эки бирдей баланы тарбиялайсыз. Ошол орайда энди кызык кой маган таңертең жаңа 7:30 келесиз, түнкү саат 8 жумушуңуз бар, кечке үйгө барасыз, бала чаганын камы бар, кадагылоо тамагы бар деген секилди. Өзүңүз деген ана болгондон кийин экрандын басында отуруп, бала чагыңызды уайымдап отурасыз, балансында отуран чыгарсыз. Осы төңүрөгүндө айтып өтсөңүз. Жалпы азыр ошо энди өзүмдүн жеке басыма байланышты жолдошум менен кеткен кийин айрылышып экеге анашым көмөктөшөт, үнөмү колдосун деп. И ошо эки баламды сол киши тарбиялады. Мен энди туудум. Аргай жумуштун тарбиясында ажесинин тарбиялеринде алар солар баклап өзү бана сабагына апарып акеп окутуп сулай көмөк берет. Уайым жок энди ол жагынан, айткан анам өзүмдү бакты, сосын энди балдарыма көмөк берип сулар бас көз болуп атыр. Керемет. Я Раушан ханым, энди келгениңизге уақыт бөліп, біздің студиямызға арнай келгеніңізге көп-көп рахмет, сұхбатыңызға рахмет. Күніңіз сәтті, жұмысыңызға да сәттілік және береке тілейміз. Рахмет. Я Раушан ханым, енді өзіңізден бір қысқаша таңғы тілек болсын. Я. Жалпы бүкіл қазақ еліне амандық тілеймін. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Дендеріміз сау болсын. Сол тек жақсылық көп бола берсін. Айтқаныңыз келсін, Раушан ханым, сізге көп рахмет. Еңбегіңізге табыс тілейміз. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінгі студиямыздың қонағы мұнаралы кранда жұмыс істейтін Раушан ханым болды. Қызығы мен шыжығы мен бөлісті, алынбайтын қамал жоқ. Ең басы ниет болса болғаны деп қорытынды сөзін бізге айтты.